Ақтүйенің қарны жарылған мейрам әз наурыз. Қостанайда да барынша сән салтанатымен өтуде. Қамбасы қашанда асыққа толы дәнді өңірдің халқы береке мен бірліктің бастауы ұлт пен ұлысты ұйыстырар ұлық мерекені жылдан асқан ұйымшылдықпен қарсы алады. Тобыл өңіріндегі тойдың барысы жайлы тілшіміз Абылай Мауданов баяндасын. Абылай, армысыз, сіз тікелей эфирдесіз. Рахмет, Эльвира. Бүгін Қостанайдың орталығы Қазақтың кең жазира даласын еске салғандай ақшаңқан ақбоз үйлерге қарасаң көз тоймайды. Орталыққа 20-дан астам киіз үй тігілген. Жалпы наурыз молшылық пен берекенің мерекесі ғой. Бүгін кебежеге сақталған сүр шығып, халық наурыз көжеден дән татып мәз майрам. Бүгін орталықта таңғы 10-нан бастап бармағынан бал тамған аспаздар наурыз бен палау пісіруден жарысқа түсті. Көне дәуір жәдігері үш ғасырдан бұрын жасалған тайқазанда піскен астан ауыз тиюге асыққан халықтың қарасы қалың. Осынау қазаны оттан түспеген құтты өңірдің қуанышын бөлісіп ақ боз ат мінген Қыдыр ата келіп бақытылеп бата берді. Жалпы облыстың мәдениет саласының майталмандары дайындаған армысың әз наурыз мерекелік бағдарламасы көпшілікті ұмытылмас әсерге бөледі. Театрланған қойылымдардың да мәні терең. Бірлік пен ынтымақ, татулық пен достық жаңару мерекесіне іргелі мекемелерден бөлек облыс орталығындағы 18 этномәдени бірлестіктерде жұдырықтай жұмылып үлес қосты. Ұлттық асханалары ұсынған түрлі дәм еліміздің берекесі мен молшылығын паш еткендей Қостанайдың аспанында құйқалықтап ән әуелейді. Спорттық сайыстардың да көрігі қызған шебер қолдар байқауы да ұйымдастырылды. Таңертең басталған бағдарламалар түрлі наурыз төрімізге фольклорлық концертімен жалғасын табуда. Наурыз бір күндік қана мейрам емес, ол жалпы ынтымақ пен береке жаңа жылдың басы. Биылғы мерекеге ұлыстың ұлы күніне қостанайлықтар тыңғылықты дайындалды. Соның куәсінде кеше ғана облыстық драма театрында жастардың қолдауымен бастаңғы думаны ұйымдастырылғанын айта кеткен жөн. Жалпы Қостанай жұрты биылғы наурызды осындай жаңашылдықпен қарсы алып отыр. Менің айтарым осы, Астана. Керемет көрініс екен, шынымен де думанға толы күндеріміз көп болғай. Қостанайдан тікелей байланысқа әріптесім Абылай Мауданов шыққан болатын.